Мемлекет басшысы Сауд Арабиясының сыртқы істер министрін қабылдады. Қасым Жомарт Тоқаев пен Фейзал бен Фархан Аль-Сауд кездесу барысында сауда экономикалық және инвестициялық ынтымақты нығайтуды талқылады. Осы ретте президент ауыл шаруашылығы, мұнай химиясы, туризм, тау-кен металлургиясы және қаржы саларындағы бірлескен жобаларды жүзеге асыру үшін қолайлы инвестициялық мүмкіндіктердің бар екені айтылды. Бұл ретте Қазақстан мен Сауд Арабиясының үкіметаралық комиссиясы мен іскерлік кеңестің жұмысын жандандыру маңызды. Сондай-ақ тиісті келіссөздерді жүргізу үшін өкілетті үкіметтік делегацияны Эр-Риядқа жіберуге дайын екенін айтты. Елдеріміз ортақ құндылықтарға негізделген саяси диалогты достық пен өзара сенім рухында дәйекті түрде дамыта береді. Қос киенің сақшысы король Салман бен Абдель Азизбен және тақ мұрагері Мұхаммед бен Салманмен арадағы табысты ынтымақтастықты одан әрі жалғастыруға дайын екенімізді білдіремін. Екі мемлекет арасындағы қарым-қатынастар дәйекті түрде дамып келе жатыр. Сауд Арабиясы корольдігі сіздің басшылығыңызбен екінші республиканы құру үсінде және Қазақстанның одан әрі өркендеуіне бағытталған ауқымды реформаларды жүзеге асыруды жалғастыруда табыс тілейді.